Ал аға, енді Түркістанға барып келе жатырсыз. Жаңағы тәңір қалауы мен қордан не түсті, қалай болды, сол жағдайды айтып кетсеңіз. Жалпы, мына тәңір қалауы қорын құрғандамыз, мақсатымыз Қытай жеріндегі азап көріп жатқан темір торлар жанып жатқан бауырларымызға жәрдем беру. Бір, екіншіден, қазір енді барлық әртүрлі партия құрып жатыр, әртүрлі бір ұйымдар құрып жатыр, сол арқылы біз қорқытамыз Қытай халқын, сол арқылы біз жеңеміз деп, бірақ оның керісінше олар үдетіп жатыр ғой. Бір, екіншіден, ол жердегі қазақ бауырларымыздың өте рухани тұрғыда төмендеп кеткен, ол сонан кейін мүмкін болып жатқан мына алладан түскен сынақ, бұны тек қана Қытайдан ғана көруге болмайды, өйткені қандай жер бетіндегі тіршіліктің қандай саласында болсын, ол алланың тағдырымен болады. Кімге қандай жауап беру, кімді тура жолға салу, кімге бір рахат өмір сыйлау, ол алланың ол ісімен болады. Яғни сол Қытай жерінде халықтарының өзінің ата дәстүрінен ажырап төмендегеннен кейін осындай сынақтар болып жатыр. Бірақ алла рахымды, осы біз жерде біздің шамалы ғана топ құрдық, шағын топ, сол топтағы біз осы құрбандықтың ата дәстүрінің нығметтерін өзіміз көріп жатырмыз. Құдайға шүкір, тағдырларымыз деп жатырмыз, жеті атаға жалғанып жатырмыз. Сол аз ғана топтың осы тілек мұқтаждарының біртұтас тілектерді алла қабыл қылушы деп біз енді соны алладан қайта қайта сұрап, кеше енді 11 күні 11-не 12-сі күн қараған түні Мұхаммед пайғамбарымыздың туылған күні мәуліт айының бір үлкен бір қасиетті күні. Кеше сол күні Алла тағаладан Мұхаммед пайғамбарымыздың құрметіне әулие әмбиелер, қазақтың бүкіл осы алланың досы болып саналатын Мұхаммед пайғамбарының артына шапағатшылыққа тұрған әулие әмбиелеріміз бар, аталарымыз, аналарымыз бар, солар жалбарынып сұрап сол алладан тілектің қабыл болып түсетін, яғни қазақтың енді болашақтағы тағдырына жоба жоспар түсетін күн еді. Сол жоба түсті, айдан сапсары қызыл нұр болып көрсетті. Сонан кейінгі енді оның тағы ірі белгілері осындай су астынадығы маңында қар жауады, әртүрлі осындай бір ерекше хикметті белгілермен беріледі деген. Бірақ енді Қытай жеріндегі қазақтарға қандай ол қандай жағдайменен жәрдем түседі, алладан қандай кімге мүмкін басшыларына иман беріп бетбұрыс жасай ма, әлде бір үлкен бір сынақтар ұры ма, оны алдағы уақытта күтеміз. Ол міндетті түрде болады. Алла уәдесін бұзбайды, алла уәдесіне берік қай уақытта да. Осылай деп біз енді сенім келтіреміз, иман келтіреміз. Сонымен бірге мұндай жерге тағы ақ пен қараның арпалысы, бұл жерде ертең осындай жағдайлар болған кезде бұл жерде мынау біздің білімді қауымымыз бар, басқа бар, бұның бәрі неден пайда болды? Мына Серікжан бастаған ата жұрт тобының арқасында осындай жаңа қорқып кетті Қытайлар. Америка е осындай бір санкция дүниеменен осы тыйым салатын болғасын соның себебінен деген сияқты әңгімелер таратады. Бұның бәрі яғни қазақ дәстүрінің рухани осындай дәрежесі биік, аллаға тілегі жететін осындай амалдарды орындауға біз қабілет қалай екенімізді қалайда әлем алдында көрсетпеудің бұл амалы болады. Екіншіден, бұл әрине ол заңдылық нәрсе. Екіншіден, мына өзіміздің қазіргі мазхаб ұстанып жүрген, тарихат ұстанып жүрген, тағы да өз ата жолында деп ақмұсынқарымыз деп жүргендердің бәріне айналып келгенде бұл бірі белгі болу керек. Бұлан біз үлгі болсын деп тілейміз да. Бірақ ол үлгі болсын дегенмен онан олар бәрі бетінен қайта бармайды. Себебінде алланың қалауынсыз ешкім де тура жолға түсе алмайды. Алланың қалауынсыз ешкім жақсылыққа жете алмайды. Сондықтан бұл жерде алланың қалауы қандай? Кеше сол үкімге байланысты енді мына жүректері тамақтарға қыспақ түседі, жүректерге суық тигенеді, жүректері ауру көбейеді, әртүрлі мына жаралар басады, халықтың арасында сондай дүрбелең болады. Әртүрлі мына енді Түркістанда қазір жаңбыр жауып жатырмыз. Осы кезінде түсті бізге ескерткен Түркістанда сол жаңбырмен тазарта түсу себебі әуле әмбиелердің бастарының бәрін мына қалып қалай болса солай еуропалық тәсілмен шалбарменен бүкіл әйелдер осы орамалсыз сасық естерменен әуле әмбиелердің бастарын бүлдіріп жатыр. Енді онан шапағат шығып біз сияқты ізденіп жүргендер,
өзің ниеті дұрыс, мына шариғатын топтап жүргендерге нұрды шығармаудың бұл әбестің тәсілі. Солар арқылы біздерге де зиян тигізіп жатыр. Сондықтан енді Алла Тағаладан сұрап, әуелен бастарың бәрін тазартыла бастайды. Ол тазартылғаннан кейін енді мынау сондай жамандық тастаушылар керісінше сол өздері жамандыққа түседі. Әуелен билерге бар, бұрында қазақта бір мынандай сөз бар, әуелен басын атырқет деп. Малдың, хайуанның өзі әуелен жерден үркет деп. Ал енді киесін жаңадай жоғалтқаннан кейін, ластағаннан кейін, уже нұр шыққан, нұр пайда болмағаннан кейін, қуат әлсірегеннен кейін біздің масхабшылардың арманын орындалады да, сендер гүлдер, сендерге ешқандай да зиян да келтіре алмайды деп. Себебі нұрсыз шынында әулен билер ешкімге олар қарсылық зиян да келтіре алмайды, пайда да келтіре алмайды. Міне, ал енді қазір осындай жағдайда нұрды Алла Тағала тазартып бергеннен кейін, бұл жерде енді қалай зиян келтіру келтірмеуді дәлелдейді. Біреулерге зиян, біреулерге пайда, ақ пен қараны ажырататын мінекей Алла Тағала осы мөр түсті. Енді осыны әрі қарай жалғасы бола береді. Әртүрлі біз енді мынау оның бәрі мына біздің ел билеушілермен де байланысты аяндар жұртқа бөрілсе, жұрт қорқынышты түстер көре бастайды. Яғни сондай үкім түсті ма? Үкім түсті. Енді жұртты екінің бірі түс көреді, өзінің тағдырына жалғана бастайды, сосын қорқып іздене бастайды. Мынандай мен қорқынған ізденген адамдар ол ар жағында бар, ал жоқтары ол сол жағына түкіртті, масхабшылар айтты кете береді ғой. Ал сондықтан мына мүсірәлі соқырдан аян түседі. Енді кезінде мүсірәлі бұл ол билікті басқарған әуле ғой, билік масына жаңа 300-ге бір болған. Сол мүсірәліптің алынды ел биліктің көбілеріне қорқыныш аяндар түседі бастайды. Яғни мына орындамайтын болсам, онда сенің отың басында осындай қиын жағдай болады, я өз басыңа жамандық келеді деген. Міне осы бұның бәрі біздің қандай да болсын жетістігіміз өзінің бірлігіміздің арқасында. Бұл қазір енді бұл жерде менің бір кереметтігім осы қасындырған жүрген басқа бірін кереметтігі деп ұғынбау керек. Біз ешкім бізде пендеміз. Бұл жерде біз әйтеуір біздің мінезіміздің сәйкестігіне қарамай, жасымызға қарамай біріктік, ортаға ұжымдасақ, тілегіміз бір жерге қостық, мінекей соның бірліктің арқасында. Ислам деген бірлік мінекей. Яғни біздің қазіргі шамалған адамдарымыз осы топ құрып, ойымыз, ниетіміз, ісіміз, амалымыз бір болып тұр да. Сол бір болған кезінде біз егерде ондай бірлік болса, ондай бұл жалғаса берер еді. Соның арқасында енді әулен билер біздің тілегімізді Алланың алдына ұсынды. Мінекей сол Алла Тағала өзінің көрсеткен жолдармен жүрушілердің тілегі мынандай деп. Яғни біздің екеуміз біздің жаңағы бір оқи салып Алла Тағала тілегіміз жетіп болады деген оның бәрі жалған масхаб. Өйткені Құранда ашықтан ашық ескерткен, кімде кім өз қауымын түзетпейінше Алла оны түзетуші емес деген. Өз қауым деген сен жеті атаң, туған туысқандарың тұра жүйе ғой. Яғни сен ата-анаңдағы жүктерді алып тазартып оны түзетпейінше, яғни Алла сені түзетпейді деген сөз. Яғни сенің тілегіңді ата-анаңменен, жеті атаңменен ғана қабылданады деп ашық ашық шығарып тұр. Қауым деген сол 11 санмен байланысты қауым деген. Яғни 11 жүйені меңгеру керек. Сол сияқты тағы да ескерткен, Алла бір тұтас тілектерді қабыл қылушы. Сендердің ниеттерің әртүрлі болатса, біреуің масхаб ұстанып, біреуің жаңағы анау құрбанәлі мына пірін құтқарады деп жатсаң, біреуің ана біз ханафи құтқарды деп жатсаң, біреуіміз алып барып мынау біз ағылдан ашылып едік енді деп жатсаң, оның бәрі біз дұрыс қой, барлығы барлығы жаман нәрсе емес, бәрі ал жағында Алла Тағаланың бір, бірақ біз осы Алланың өзінің бұйырған біздерге беріп жатқан хабар бойынша жүруіміз керек. Мінекей бүгінгі күннің жол жобасымен жүруіміз керек. Ал енді сіздерге де Алла Тағала нұрын шапағатын шашсын деп тілейміз. Әмин.